Астана президенттік кәсіпқой спорт клубының қатарына енген Астана Мотоспортс Дакар авторалиіне қатыспақ. Аргентина, Боливия және Чили елдерінің аумағында өтетін қызықты жарыс қаңтар айының 5-ші жұлдызында басталады. Аталмыш марафонға Қазақстанның 4 экипажы аттанды. Жадыңызға салайық, 2012 жылы жерлестеріміз қола жүлдегер атанған болатын. Бұған дейін КамАЗ көлігін тізгіндеген команда бұл жолы жарысқа Татра жүк көлігімен шығады және алдағы жылда осы көлікпен өнер көрсетпек.